Ал Түркия астанасы Стамбулда дүниежүзілік экономикалық форум өз жұмысын бастады. Биылғы алқалы жиынға Еуропа, таяу шығыс пен солтүстік Африкадан және Орталық Азиядан мыңға жуық саясаткерлер мен халықаралық сарапшылар қатысуда. Форумда Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған баяндама жасап, әлемнің әр аймағында орын алған қарулы қақтығыстар ғаламдық экономикаға кері әсерін тигізіп отырғанын атап өтті. Алқалы жиын аясында еліміздің ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев дүниежүзілік экономикалық форумның төрағасы Клаус Мартин Швабпен кездесіп, өзара ынтымақтастық жайын сөз етті. Одан соң Ерболат Досаев Түркияның экономика министрі Нихат Зейбекчимен де жеке кездесу өткізді. Басқосуда бауырлас екі ел арасындағы сауда экономикалық байланыстар мен инновациялық инвестициялық жобаларды жүзеге асыру барысы талқыланды. Тараптар мемлекет басшылары қабылдаған жаңа синергия бағдарламасының қазақ-түрік іскерлік байланыстарын нығайтуға мол мүмкіндік беретініне сенім білдірді.